көптеген америкалық концерндер Еуропа жерінде салықтан үнемдеуге көшкен деп жазады Дер Шпигель. Материал авторының жазуынша, қазір алпауыт корпорациялардың қанша көлемде салық төлейтіні үлкен дауға түрткі болған. Өкінішке орай бұл мәселе әлі күнге халықаралық деңгейде егжей-тегжейлі шешілмеген көрінеді. Бұл кәсіпорындар түсірген пайдасын әр елге бөліп, ақырында салықты ең төменгі мөлшерге дейін төмендеткен. Қазіргі таңда корпорациялар қосымша салық төлеуден жалтарып, өз ақшасын шетелде сақтағанды жөн көреді деп жазады автор. Мысық пен тышқан ойынын еске салатын осы тартыста америкалық компаниялар ешкімге дес берер емес. Олардың төленбеген салықтан қанша ақша үнемдегені туралы нақты ақпарат әлі күнге жоқтың қасы. Автордың жазуынша, Ирландия, Люксембург пен Нидерланды елдерінде америкалық концерндердің мемлекеттік преференцияға ауыз ашқанына Брюссель ұзақ уақыт бойы көз жұмып келген көрінеді. Енді қажетті айғақтар мен дәйектер жиналып, дәлел ретінде ұсынылса, бір ғана алпауыт Apple компаниясының өзі Еуропаға 19 миллиард доллар қосымша салық төлеуі мүмкін деп аяқтайды Дер Шпигель. Париж Еурокомиссиядан ақш пен Еуродақ елдер арасындағы трансатланттық аумақта сауда және инвестициялық әріптестік байланыс орнату туралы келісімдерді доғаруын талап етіп отыр. Бұл туралы RMC радиостанциясының эфирінде Францияның сыртқы сауда жөніндегі мемлекеттік хатшысы Матиас Фекль мәлімдеген көрінеді. Қазіргі күні арадағы келіссөздерді тоқтатуға қатысты нақты әрі соңғы талап қою қажеттігі туындап отыр деп мәлімдейді чиновник. Париждің мұндай қадамға баруына ақш ұстанған позиция себеп болған көрінеді. Шық бермес шығай байлығымен танылған америкалықтар түкте татырар емес. Ал мүдделес одақтастар мұндай әрекеттен аулақ болуы керек. Келіссөздерге 2 жыл уақытын сарп еткен Фекль осылай дейді. Ғалымдар жердің сыңарын тапқан сыңайлы. Астрономдар көрші күн жүйесінде Проксима Центавр орбитасында айналып жүрген жаңа ғаламшарды тауып алғанын мәлімдеді. Бір қызығы, бұл планета орналасқан жердегі температураның тым ыстық немесе тым суық еместігі анықталды. Демек, мұнда сұйық күйдегі судың болуы бек мүмкін. Олай болса, бұл жерде тірлік етуге болады деп жазады Кеннет Чанг. Дегенмен ғаламшардың көлемі мен оның қаншалықты қашық орналасқаны әлі жұмбақ. Күйінде қалып отыр. Компьютерлік үлгілермен жұмысты аяқтаған ғалымдар әзірге тек жорамалдармен ғана шектелуде. Деп баяндаған Чангтың түсіндіруінше, бұл ғаламшардың жағдайы жерге өте ұқсас болуы ықтимал. Бірақ мұнда шолпандағыдай аптап ыстық, әлде Марстағыдай үскірік аяздың болуы мүмкін екендігін ешкім де теріске шығармайды. Блаздай Проксима B деп аталған планетаның кескіні әлі жоқ екен. Өкінішке орай, мұндай күйдегі планетаны тікелей анықтап көруге қазір қолда бар телескоптар қауқарсыз болып отыр. Дегенмен астрономдар 10 шақты жылдан кейін қуатты телескоптардың жаңа буыны шығарылатынынан үмітті. Балаңыз күнделікті тұтынатын қант мөлшері 25 граммнан аспауы тиіс екен. BBC-дің хабарлауынша, америкалық кардиологтар қауымдастығы осындай ұйғарымға келген көрінеді. 25 грамм қант дегеніңіз шамамен 6 шай қасық секермен тең деп жазады тілші Жозефина Стегман. Бұл ретте тамақ пен түрлі сусындарға әдейі қосылатын қант сөз болып отыр. Дегенмен жеміс жидектер мен сүт құрамындағы қантты бұл санатқа жатқызуға болмайды деп жазады автор. Рафинатталған қантты тағам мен сусындарға қосудың соңы түрлі дертке ұласып, адамның семіздікке шалдығуына әкеп соғады екен. Сондықтан 2 мен 18 жас аралығындағы балалар мен жасөспірімдердің қантты мөлшерден тыс тұтынуына жол бермеген жөн. Дегенмен дәрігерлер шекерден мүлдем бас тарту тағы қате деп санайды. Адамның миына күн сайын 160 грамм қант керек екен. Адамның ағзасы бұл қажетті затты тағамның өзге түрлерінен, әсіресе денеге баяу сіңетін көмір сулардан алады, деп түсіндіреді семіздік зерттеу ісімен айналысатын испандық қоғамның хатшысы Сусана Маренео. Ал қантты алмастыратын заттарды қолдануға болатын болмайтыны баса шық күйінде қалып отыр.